қош келдіңіздер арнама. Натуропатия зерттеушісі Ибн Сина атындағы шығыс халық медицинасының өкілінің сұхбатынан аударма ұсынамын. Маған Германиядан бір қыз былай деп жазыпты. Менің жігітіме ішектегі рак деген диагноз қойды. Дәрігерлер ішектерін кесеміз деп отыр. Ал жігітім ішектерін кестірмеймін деп келіспей отыр. Көмектесіңізші депті. Дұрыс, неге жігіт келісуі керек? Жігіттің қалай тамақтанатынын сұрадым. 9:30-да творог, сүтпен қосылған овсяный каша, малина, алма, банан, зығыр майын жейтінін айтты. Творог пен сүтті каша қосылғанда қортылмайды, себебі екеуі де мал ағуызы. Ал сіздерге ол болмайды. Оны мен ракты хүректендіріп отырсыздар. Творог денсаулығы мықтылар үшін. Түскі асқа диеталық сорпалар жақсы жарайды, ол жеңіл аз. 18:00-де, ары қарай 18:00-де және творог, және алма, сәбіз, селдерей соктарын жазыпты. Кептірілген жемістер мен балды қосып беру ұсынылған. Бұл әрине дұрыс емес. Және жігітте іш өту күніне 10 рет болатынын айтты. Дәрігерлердің көмегі болмай жатқанын айтып отыр. Тамақ рационынан творогты, барлық тәттілерді алып тастауды, сонан соң ашы жусанның ұнтағының бір шай қасығын бір стакан ыстық суға боқтырып беруді тапсырдым. Бір күнге 2 стакан ашы жусанды бер, және осы ашы жусан мен клизма жасатыңыздар. Жарты литрлік банкаға бір шай қасық сода, бір шай қасық ашы жусан ұнтағын салып, сонан соң ыстық су құйып, суытып, сонымен клизма жасатыңыздар. 2 күннен соң іш өту өткені тоқтайды. Творог қортылмағандықтан іш өту болған. Мал ағуызын алып тастаңыздар. Жігітке фитохимикат керек. Ол ісікті басады, өсуіне жол бермейді. Сіздер тек витаминдер бергенсіздер. Ісік витаминдермен қоректенеді. Брокколидің соғын беріңіз. Сарымсақтың соғын беріңіз. Сарымсақ, пияз, шпинат, капустаның барлық түрі қосып, және де көп түсті салаттар, азырақ зығыр майын, гречка беріңіз. Клизманы күнде жасатыңыз. Сонан соң алтын тамыр емдік өсімдігін табыңыз. Жарты стаканнан 2 рет күніне ішкізіңіз. Бір шай қасық алтын тамырдың тамырын бір стакан суға 15 минут қайнату керек. Тамырлар 15 минут қайнатылады. Сонан соң бір шай қасық куркуманы бір шай қасықтың 3-тен 1 бөлігіндей қара бұрыш және де бір шай қасықтың 3-тен 1 бөлігіндей сарымсақты қосып, бір стакан ыстық суға араластырып, күніне 2 стаканын ішкізу керек. Енді миндальдың дәнін табыңыз. Ашы миндальдың дәнін майдалап, бір шай қасығын күніне 2 рет беріңіз. Ем болсын, осы жерден аударманы тоқтатамын. Ақпараттар пайдалы болса, арнама тіркеліп, видеоларды дос-жарандарыңызға тарқатып, қолдау көрсетіңіздер. Тек дәрігерлеріңізбен кеңесе отырып пайдаланыңыздар. Тыңдағандарыңыз үшін көп-көп рахмет.